Бұл адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған. Жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 8-ші күн. Қала көшелерімен қозғалудың ұтымды шешімі скрусер. Бұл өздігінен сырғанайтын электрлі құрал. Оны қозғалысқа келтіру үшін от алдыратын кілттің қажеті жоқ. Жерден аяғыңызбен итеріп ақ кете бересіз. Экспоға оны германиялық өнертапқыштар алып келген. Жас инженерлер бұл жобаны 6 жыл бұрын стартап ретінде бастаған. Қызығы, скрусер үшін қаржыны фандрайзинг сайты арқылы жанашыр жандар жинап берген. Скрусер бұл электросамокат. Ол литий-иондық батареяда жұмыс істейді, және де электромотор артқы дөңгелекте орналасқан. Бұл батареяны зарядтау үшін бізге 3 сағат керек, және де бұл бір заряд 55 километрға дейін шыдайды. Көліктің техникалық параметрлері қалада емін-еркін қозғалу үшін өте ыңғайлы. Оны қарапайым розеткадан қуаттауға болады. Скрусерді жылдамдығына қарай 4 режимде басқара аласыз. Экспо қонақтары техниканы көрме қалашығында сынақтан өткізе алады. Электрлі құралмен жүріп көремін десеңіз, үздік практикалар аймағына келіңіз. Алдын ала болжам бойынша үздік тәжірибелер алаңын көру үшін 600 мың адам келеді. Күрделі ғылыми жетістіктердің мазмұнын неғұрлым қарапайым етіп жеткізу Томас Хофердің басты міндеті. Аталмыш павильон тұжырымдамасын жасамас бұрын ол алдымен әр экспонаттың басты идеясын түсініп алуға жетеді. Қонақтар ағымын реттеу үшін ол тайм-менеджмент қағидаттарына сүйенген. Мәселен, бір экспонат жөніндегі мәлімет 35-40 секунд ішінде берілуі керек. Томастың айтуынша, көрмедегі ақпарат нақты әрі түсінікті болуы шарт. My aim in exhibition making is making things. Менің көрмедегі басты міндетім мында тұрған экспонаттарды тіпті 5 жасар бала түсінетіндей етіп ұсыну. Олар оны ұстап, сипап, көре алатындай болу керек. Бұл ақпарат жеткізудің өзгеше тәсілі. Қытайларда мынадай қанатты сөз бар. Естігеніміз ұмытылып қалады, көргеніміз есте қалады, ал өзіміз істеп көргенде ғана біз оны толық түсінеміз деген. Сондықтан да адам осы процеске өзі қатысып көрсе ғана мына көрмедегі әр жобаның маңыздылығын біле алады. Томастың айтуынша, үздік тәжірибелер алаңындағы қызықты жобалардың бірі Гималай шыңына көтерілу. Оның мамандығы педагог, сондықтан ол адамдарға жаңа мүмкіндіктер беретін дүниелердің көп болғанын қалайды. Павильон тұжырымдамасын жасаушы Томас әр ақпараттың өз аудиториясы барын айтады. Сондықтан ғылыммен айналысатын өнертапқыштар көрермен қалауын дөп басып табуы тиіс. Электр тоғымен жүретін, жиналатын, тіптен ұшатын велосипедтер. Қос дөңгелекті транспорттың түр-түрін ұсынып отырған павильон Чехиянікі. Төбеге ілінген велосипед әлі ұшпайды, бірақ чех ғалымдары бұл техниканы жетілдіріп жатыр. Одан бөлек мұнда қоқыстарды өртеп, одан энергия алатын зауыттың макеті тұр. Нас ждет много вызовов для будущего. Болашақта энергетика турасында туындайтын мәселелер көп болады. Бір жағынан біз энерготиімді технологияларға көшеміз деп отырмыз. Дей тұра электромобильдер санын арттырғымыз келеді. Сондықтан осы теңгерімді ұстап қалатындай жоспар құруымыз шарт. Чехия павильонында жел генераторларының түрлері мен пәтердегі энергия шығынын азайту жолдарынан хабар беретін мәлімет ойын түрінде жеткізілген. Балалар мұнда электр тоғының қалай пайда болып, қайдан келетінін көре алады. Сонда бәлкім энергетика саласының өздері ойлағандай оңай емес екендігін түсінер. Экспоның мәдени бағдарламасы 24 маусымда италиялық әнші және гитарашы Федерико Пачоттидің жеке концертімен жалғасады. Музыкант опера мен рок бағыттарындағы өз шығармаларын орындайды. Кеш Қазақстан концерт залында өтеді.